Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Және Тока. Және де мен бүгін сіздермен бірге Мега Ворлдтағы үйімді көрсеткім келеді. Яғни рум-тур. Ал кішкене рум-турды жасап жіберсек. Бірінші бізде мына жақтан кіргенде сіздер осындай өте әдемі кіреберісті көре аласыздар. Мына жерде аяқ киімдер тұрады. Әрі қарай бізде осындай аксессуарлар тұрады. Аксессуарлар дегенде, бізде осындай растение дегенде, эстетик сияқты. Вот у нас такая не екенін білмеймін, бірақ осындай тарақ деуге болады бұны. Ал мына жерде бізде осындай сурет, бірінші сурет және де екінші қайшы. Қайшы неге керегін білмеймін, бірақ осы жерге іліп қойдым. Ал сосын бізде осындай кілт, үйдің кілті және де тағы да бір квартираның кілті. Я не знаю, көп кілт алып алғам. И у нас мына екі шкафты ашсаңыздар, бізде осындай бірінші бумага көресіздер және де осындай духи деуге болады. Ну, духи деуге болады. Ал мынау бізде жастық. Ой, жастық ойыншық. Вот. Мен қалай түсіндіргенімді білмеймін, бірақ нормально түсіндірген шығармын. Ал екінші бөлмеге көшсек, бізде осындай, ну, как видите, әдемі и красивый дом. Бірінші көргенде сіздер мына кіреберістен өткен соң сіздер осындай әдемі диванды көресіздер, жастықтармен тойылған, толған. Және де осындай панда, ну, нормально. Ал енді сосын сіздер осындай светильник көресіздер, мынандай жарықты көресіздер. Мына жерде бізде жастық және де аксессуарлар, ну, андай заттар ше, эстетик заттар. Түсіндіре алдым деген ойдамын. Және де мына жерде сурет, растение, ойыншық. Менде көп ойыншықтар бар. Ал екінші бөлме осындай болады. Вот, и бізде елка бар. Айтпақшы, міне, елка кішкентай және де өте милый, менің ойымша. Мына жерде сіздер ойнай аласыздар осындай, және де осындай не қоя аласыздар дегендей. Бізде телевизор бар. Ал екінші, ал, ой, үшінші комнатаға кірсек, бұл жерде бізде кухня обычный, ну да, и посудалар да обычный, нормальный. Бізде осында андай керекті заттар кухняға и мен өзімнің тамақ дайындайтын заттарым. Мына екі шкафты ашсаңыздар, осындай көресіздер, қазан и так далее. Ал екіншісі осындай фруктылармен толтырылған. Маған қатты фруктылар ұнаған соң осындай қойдым. Ал екінші, ой, төртінші үйге төртінші комнатаға көшсек, бізде осындай ванная комната. Мына жерде бізде жуынатын айна, вентиляция, туалет және де ванна. Мына жерде нормально деген ойдамын. Қараңыздар, өте әдемі, эстетик сияқты. Ну, мына қатты эстетик дей алмаймын бұл ваннаяны, ну, нормально деп ойлаймын. Ал мынау сүрткіш, полотенце. Вот, мынандай қол жуатын и так далее. Ал бесінші комнатаға көшсек, бұл менің, әрине, бөлмем. Бөлмем өте әдемі деп айта алмаймын. Мына жерде бізде гардеробный, мына жерде айна, мына жерде отыратын жер, ну, компьютер қоямын и так далее. Мына жерде бізде, ну, жатын бөлме. Ой, ну, мына жерде жатын бөлме деймін. Мына жерге ұйықтайсың. Вот. Мына жерде айпад, планшет дегенім. И мына жерде сотка, видеокамера. Вот, и менің сырғам, қараңыз, өте әдемі. Және де мына жерде бізде кілттерім тұр. Менде че-то көп кілттер. Ал мына шкафты ашсаңыздар, сіздер осындай косметикаларды көресіздер. Менде косметика көп. Және де мынандай маска для лица. Вот такой. Әдемі. Все. Достар, міне, біздің Мегаворлд ойындағы үйіміздің рум-туры аяқталды. Сіздерге түсіндіре алдым деген ойдамын. Бірақ түсінбесеңіздер, мына жақта да көріп тұрасыздар, көріп тұрсыздар не болып жатқанын. Жақсы. Сау болыңыздар.